Мұқағали Мақатаев. Ей, табиғат! Ей, табиғат, мен саған өкпелімін. Жерде мұхит жатқанмен, көкте күнің. Бермедің ғой күніңнің бетке нұрын, қимадың ғой толқынның өктемінін. Алыс әлем бұлтпенен, жауынменен неге туыс етпедің дауылменен? Найзағайдың шашылған жасындарын неге жалғап қоймадың жаныңменен? Сан жақсылық жеріңе жасап жүрмін, жап жалаңаш құмыңды жасандырдым. Мұзды ертіп жатқанда лебімменен, жалын болып жаныма қашан кірдің? Сен маған қаһарланған кезеңдерде, аспанның дым тамбай безергенде, жердің еліні шөліркеп кезергенде, өзендерді жалғадым өзендерге. Мен саған арам тамақ, масыл емен, жаңбыр болып гүліңнің шашын өрем. Аспанды арқама құлатсаң да, жерімді кеудеммен басып өлем. Ғұмыр бердің шоп-шалақ шара барма. Ей, табиғат, барыңды маған арна. Неше мың жыл неге мен жасамаймын, 1000 жылда жасап жүрсе қара қарға.